Өскемендегі нөмірі бірінші аурухананың әбден тозығы жеткен. Қазір ғимараттың ішкі сылақтары опырылып, есіктері қирап тұр. Ал тұрғындар мұндай ескірген ауруханада сапалы қызмет көрсетілмейтінін айтады. Ақысын төлесе де мұндағы қызметке көңілі толмағандар шағымдарын облыс әкімі Даниял Ахметовке жолдады. Господин Ахметов, когда примите меры уже? Почему наши граждане вот в таком сарае, я по-другому не могу назвать, вынуждены получать медицинскую помощь? Куда уходит наше медстрахование? Қолданысқа берілгеніне 40 жылға таяған ғимараттың ішіндегі ахуалды тұрғындар түсіріп, әлеуметтік желіге жолдаған. Шағымданушылар облыс әкімінен аурухананы дереу жөндеп беруін талап етеді. Өткен осыдан 3 ай бұрын Даниял Ахметовтің өзі бұл аурухананы қалыпқа келтіруге бюджеттен миллиондар бөлінетіні туралы айтқан болатын. Бірақ содан бері өзгерісті байқамадық деген емделушілер ғимарат салынғалы бері жөндеу көрмегенін айтады. Ал әкімдіктегілер әбден тозған аурухананы 5 ай ішінде қалыпқа келтіруге беруге уәде етіп отыр. Модернизация приемно-диагностического отделения. Диагностикалық бөлімді модернизациялау мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысын алған. Жоба бойынша бұған 250 миллион теңге қарастырылған. Бүгінгі таңда мердігерлік ұйымды анықтау бойынша конкурс жарияланды. Конкурстық үрдістер біткеннен кейін құрылыс жұмыстары басталады. Жөндеу жұмыстары 5 ай ішінде аяқталады.